Кирокавказ мусульманларының еуропластырушы орталығының етекшісі Исмаил Ажибердиевті соңғы елға ұзғару болды. Қызыл юрт ауылында болған табиат бәле қазасы тұрақ мүйлерге орта мектепке икон зарара келді. Озған имада икон халқы ауылында шейх әлилердің елғысы озды. Үйіңізге яқшылық, эфирде Қарашай Шеркеш өкіметтелі радиокомпаниядың ноғай бөлігі береміз соң хабарларды. Беруімізді суық хабардан баслаймыз. Яшауының 71 ясында Кирокавказдың мұсылманлар координационлық орталықтың етекшісі Исмаил Хажибердиев дүниядан тайды. Ол түрлі дінлер, мүлетлер бойынша бер қайқаслар, ән байланыслар тұтып білген. Дін қардашымыз ба аманласуға Кирокавказ республикадың басшылары ән дін әрекетшілер келділер. Сау яшау бойын ол мұсылман уммасына құлық етіп келді. Кирокавказдың мұсылманлар координационлық орталықтың етекшісі Исмаил Хаджибердиев айлақ ақылы адам болған. Ол түрлі әлілерде, дінлер, мүлетлер ара байланысларды дайымды беркітуге көп күшін берген. Исмаил Бердиев бізім республикамыздың бірінші муфти. Дін управленесін ол 1991 жылдан алып етекшілеген. 2003 жылда ол Кирокавказ бойынша мұсылманлардың координационлық орталығын етекшілеген. Бердиев икон үкімет сауғаларман белгіленген. Аталық, сый, татымлық орденлерге тиісілі болған. Исмаил Хаджи юртымызда, қыралымызда өтетеген бір манелі амалламадан да қалмаған. Көп мүлетлі республикамыздың өз атынан Қарашай Шеркеш республикадың басшысы оның юқларына қардашларына қайғы сөзін білдірді. Исмаил Хаджи прожил недолгую жизнь, но очень яркую. Исмаил Хаджибердиевтің өмірі қысқа болғаны үшін ол ярқын яшады. Оның бізім республикадың өрленуіне, өсуіне, аяқ үстіне басуына икон қосымы бар. Поэтому мои искренние соболезнования не только родным и близким, а всем здесь присутствующим, всем нам, всей нашей республике. Исмаил Хаджибердиевті соңғы елға ұзғармаға Россия президентінің администрациясының вәкілдері, Шешен республикадың басшысы Рамзан Кадыров, Қабарды Балқар республикадың басшысы Казбек Коков, Кирокавказ республикадың муфтилар келділер. Иылғанлардың білдіруінше, Бердиев Россияда ислам дінінің бағалықларын сақлауға икон үлесін кіргізген. Мы его знаем как сильного духовного лидера. Біз оны иконем күшлі дін етекші деп танығамыз. Исмаил Хаджибердиевтің ясауқа арасында дінді өрлендіру, яйу, білдіру құлығы икон манеді тұтады. Светлая память ему. Исмаил Хаджибердиевті өз яшарлық юрты Первомайскеда көмділер. Рабят Кокова, Налихан Лепшоков, Умар Тикеев, Олег Малхожев соңғы хабарлар. Қызыл юрт ауылында озған табиат бәле қазасы ауыл яшаушылардың меканына орта мектепке зарар йойымлар тидірген. Бірнеше үйлердің табаны опырап, мүлк халек болған. Қызыл юрт ауылынан толысын шалдағы беруде. Мұнда икон елді, ямғырды, бұршақты ауылшылар көптен вербетін көрмегенлер. Ауылға келген сазаған болған затты астусыны ақтарып, біргесек үйлердің төбелерін телемен тесік етіп құллануға тиіссіз еткен. Басқалардыкын суырып алған. Текнеунлерде яңы ремонт етілінген орта мектептің тысына яны ремонт керек. Аше аңламай қалдық өзімізде. Ода аше Аллахтың бір берегі сөйтіп бұршақ беке ауды. Бек икон-икон бұрашақлар түсті, школда адемлеріміз бар еді, со моментте құлықта. Бізім школымызға, мектебімізге зарар болсын. Міне, яңы 222 жылда капитальный ремонт етілінген еді школымыз. Сонаға міне фасадын бізді мына бетінен. Дөрт төреземіздің сісесін уатты. Анерде автобус, яңы автобус берілген школымызға. Сонадың лабавой несін сісесін де бір-екі мәтиналарда болды. Администрациямыз құлық өтеді, көтересте келділер, қарадылар, меркаларын снимат етіп алдылар. Көтере ярдам етік біздеп, көтере етілінік 1 сентябрге сол зарарларын саулы етіклерде сенеміз. Келеділер, қарайдылар, міне бұл нертен сісі әкеліп сайлырлар деп сақлап тұрамыз.
Эртен бұрсуын ашылмаға азыр болған орта мектеп осал әлге ұшыраған. Аям адыр бұршақ терезелерді уатқышылап зиянлаған. Мектеп басшыдың, үй мүканлары, қоралары бұзылған адемлердің көңілер төмен. Болса да олар өкімет яқтан ярдам келер деген үмітті йоймайдылар. Ауылымызда көп үйлерге зарар болды. Міне, прямо шифер ябылған үйлердің айтпа болақпан көтіре көтересіндікінде уатты деп. Көтіре адемлер судың ішінде тұрдылар көплері. Келділер қарадылар, глава администрации келді, сельского поселения келділер. Көтіресте қарап, язып, акция ставлят еттілер, адемлер яздылар көтерезатында. Міне, тек не өнде де өзіміздің Саучедакский сельский поселения де нелер документлер жиыва кеттілер адемлер. Аз болса да бір қайтақымда болсын, бір пайда болақ деп сөйтеділер. Ақша выделяться етілінек деп сеніп тұрадылар. Бір кесеклері оны ада қарамай су төбемізден су ағат деп өзлері яуып басыладылар төбелерін, үйлерінің төбесін. Кенемде актылар көтірі бір үйтті қалдырмай акция ставляться етілінген. Көтіресте сақлап тұрадылар, аз көп болса да бір зат берілер деп, вообще бір пайдасы бар оларында деп. Сонан сеніп тұрамыз. Рабет Кокова, Виктория Карпенко, соңғы хабарлар. Сосындай табиат бәле қазасы Ноғай районында да болды. Оның тамамында районның Адил халқ, Эмеркин халқ ауылларының, яшаушыларының тұрақ меканларына икон зарар келтірілген. Ауылларда түзілген халлер ақында білмеге сүйіп түнемдерді сосы юртларды йоқладық. Толысынша Асан Найманов хабарлайды. Ямғыр, тар, бұршақ, ел. Бәрісі де табиаттың таукесі. Көп болмайын Ноғай муниципал районның әділ халқы Эмеркин халқы ауылларында сазаған ойнап күшлі елдер есіп қаты бұршақ яуды. Оның тамамында сосы яшарлық күртларда адемлердің тұрақ үйлерінің төбесін, қораларын аударған. Бір кесек яшаушылардың үйлеріні баратыған газ дүдіклерін, электроқуат телдерін үзген, орамларда тереклерді сындырған. Ауыл басшысының беркіткенінше, әлгі заманда табиат бәле қазасының тамамында зарар келтірілген меканлардың иелеріне үкіметтің тиісті ярдам етілейік. Сіз білесіз, яңғылардан үлкен ел болды ауылда. Бек көп зарар хата тигізді адамларымызға. Бүгінгі күнге 23 адамдан заявление жығамыз. Картке соғып, үйдің қағытларын, адамлардың, прописан адамлардың қағытларын әкеліп бізге берділер. Районда отдел ГОЧС пен бірге выезжат етіп, құрылған еді, комиспен бірге қарап шықтық. Адамларға сол деген хатадан біраз ярдам болғандай, компенсация болғандай қағыттар жіп бердік. Оның соң комиссия қарек қағыттарды үйрешіне болақ компенсациядың размерінен де объемынан да оның соң белгілі болақ оласын. Көп үйлерге зарар болды, адамлардың үйлерінің төбелеріне ұшырылды. Қоралар, навеслер, қайымлетіні күхнелар, мал қарайтан қотанлардың баслары ұшты салай. Джелябиев орамда қаркевшіде баслап, Урачиев Расулдың үйін төбесі полностью ұшқан, бек қиын болды. Ондай крупнылардан Анзор Крамаренко, Подгорный орамда үшінші үй, одын үйін бек зарар болған, іргесі ярылған, үйде индексі тұрып болағын болақтың монта комиссия айтақ. Куралаев орамда, Утакаева орам, Подгорну, ар бір орамда бір зат болған асан. Бір орам сауқаған деп айтып болмайды сөйле. Көп адамдарға көп зарар болды. Куралаев орамда төмендегі мезардың тереклерін иққан, сол жерде қасындағы үйдің қорасына тымалатқан ол тереклерді, онда да бір зарар болған. Сондай көңілді мұңайтқан ауыр көрініс әділ халқ ауылының Куралаев атлы орамында, төмен бетінде, қаркешу тарабында да бір кесек адамдардың үйлеріне зарар келтірген. Айтпаға ескен қаты елдер әділ халқ ауылының яшаушысы Қаншаубей Утакаевтың азбарындағы қақырадың темір төбесін суырып, 70 метрлік ұзақлыққа таслаған. Қазақ елді ашы зәде дейксін ашы, алла көрістеді біз көреміз, басқа мұсылман халықтан сол ерек болсын көтересінде. Бізде де ашы міне өшіріп болды. Міне навесімді алып тастаған, навес келіп, міне мына расстояниесі бір 70 метрде бар бұр, қоңысы да тұр міне ауласында. Сол енді көтересінен дерек болып, енді бұрға аруға барман Ноғайларға, мұсылмандарға соғыр қуаныш келсін, кетік қаза соныман кетсін.
сондай болды, шизадексіне Алла береді, біз көреміз. Бүгінгі местный ауылдық главамыз келген неткен материал жиғамыз, картке соғылған нетілген документлер, паспорт не салай, ксерокопия не етіліп берілген. Керек қағытларды айтқан, сорды еткен біз соғылған ұшырыпты көрсімет. Помощь болек деп айтқан, қайдақ болса да беріктер, но қай заман екені деді, неизвестны деділер. Орыста бар еді, комиссия келген неткен. Енді алдыңғы бірат соққан ерді, городты, балта ұлынесін соққан ерлерді ұшырып болған, олармен разбирательге сіз уже второй планда істеп аңлаттылар. Олармен разбирательге бізге шерет келейік, қайдам. Новый годқа шей берім бермесін, оны білмейін. Бақа өзіміздің күшімізбен етеміз, ашы государствада бірат болса да берік бор, соны сенеміз. Тап сондай ұйымларды табиет бали қазасы, қоңысы Еркінқал қауыл яшаушыларына да әкелген. Мысалыға, ауылдың Молодежная орамында яшайтаған Арсланбек Наймановтың шарлақлы үйінің төбесін аударған. Біз барған күн найманлар өз күшілерімен үйдің төбесін яңыртып тұру етілер. Салы кришада тамыр түмірімен алып полностью міне бір, неше, бір 200 метрге әкеліп таслаған міне барға салай. Кришада вообще бір шидеға жоқ. Бүгінде өзінің нелерімен ақыртын басламыз кришады яуып. Құра нелер керпішлері қаған, үйден ағаштан бір шиде қатарға жоқ. Салай полностью алып таслаған. Несі телеттін еді ме затады? Телеттін еді әші. Алдыңғы телеттін салай тару еді, но каким-то образом салай ұлыққан. Келіп салай затады, қаршыға не түріп кеттілер. Біздің сақылаймыз, бенде конкретный ответ болға жоқ. Результат айтқа жоқлар да консайнты. Оформление документов бар адысы, как бұлса, сақылаймыз. Міне, бұғын ертең жүй аңғырлар нетеді, өзіміздің күшімізден ақыртынан кәрілейміз бір шілер, шапынан япқанда аңғырлар да консайды оператпандай, явамыз ақыртынан, басылағымыз мен бұғын. Сонды ситуация бұғынғы сәтке, бұғынғы. Асан Найманов, Виктория Карпенко, соң хабарлар. Шиле айының ақырында Керу Осетия Аланиядың бас қаласы Владикавказда Сосреспубликадың 100 йыллық мерекесіне, Россияға қосылғаны 250 йыллығына, Владикавказ қаласы құрылғалы 240 йыллығына бағысланып, кітаплар фестивалі ұзды. Выставкада қалемдасымыз Маметеке журналының бас редакторы Асан Найманов қатнасып, республикамыздың баспа амалларын кеңет көрсеткен. Толысынша алда беруде. Презентациялаудың барысында Керу Осетия Аланиядың үкіметлік аграрлы университетінің доценті, техникалық ілімдердің докторы Султанхан Багатович Аджымамбетовты Маметеке журналының демеулеп тұратағына осетиндер ноғайлар арасында достық байланысларын түзуі үшін республикамыздың атынан сый грамматамен қозы бөрікпен сауғалады. Сондай бұл осетин тілді Ногдзау деп аталған балалар журналының бас редакторы зегінді қалемдасымыз Диана Салбиева да редакциядың құлықшыларын разыл хатларымен қозы бөрікпен сауғаладық. Ярмалықта қатынасатан мыңлаған кітаплар юқтағы заманда өз оқушыларын табарлар деп ойлаймын. Сондай болып амалыманың барысында авторларманды қызықлы елғыслар қозарлар театралық көрсетулерді болар. От имени нагайцев, карачаева-черкесии и всего Кавказа хотим подарить вот такой вкусный подарок. Ореховая шапка Козы-Бёрк. Пусть ваша жизнь будет слаще, чем эти конфеты. Спасибо большое, Асан. Мы немножко по-другому все это представляли, хотели в редакциях познакомиться поближе, но, наверное, так даже лучше. У нас много сейчас свидетелей. Два года назад я была в Черкесске на юбилее детского журнала «Маметекей», это дуванчик, мы все запомнили. И Асан нас так встречал радушно, мы были, кстати, с Аидой, что было ощущение такое, как будто мы у себя дома. Спасибо большое, и пусть дружба между Кавказскими республиками только кривчать. Фестивальден ноғайлар қатнасат анылары ақында хабар, амаламадың бірінші күнінде Саулай регионына яйылды. Соны есітіп, Владикавказ қаласында яшайтаған ноғай мүлетлі замадасларымыз Рабият, Зурият, Мзагират, Мамбетовлар, Алика Явезова, Кистаман Сапиева, Нурадл Фархат Мамбетовлар, Шухрат Жанибеков выставкады йоқладылар. Презентацияның қалабында білбіл дауазлы Мариям Утакаева «Матушка земля» деп аталған ерді заңыратты. И жены послушать волю по тропинке в лесу, поболтать с
Тағы да бір зегенлі ершіміз, Качер сыйлы артисткасы Лейла Гагуа, иылғандарға Кавказ деген ерін сауғалады. Керу Осетия Аланиядын ИР, Северна Осетия баспа үйлері Ногдзау балалар журналының редакциясы сол күн естелікті выставкады ұйғынлаған еділер. Келген қонақлар туған жұртларының топонимиясына, тарихына, осетиндердің әдетіне, Кавказ халқларымен тар байланысларына бағысланған түрлі түсті кітапларымен, газеталарымен, М-журналларымен таныстылар. Оның барысында баспа малдардың келектегісіне бағысланып қызықты жиындарды оздылар. Біз бүгін кітаплар выставкасында кітап оқудың, тұтаслап айтқанда, Россияда кітаплар шығарудың сорауы қайдай өлшімде екенін, санлық өмірде баспа амалларын қайтып сақламаға болаяғын кең тергейміз. Фестивальдің екінші емес үшінші күндерінде регионлардан жиылған жазушылар мен қызықты жолығысулар, мастер-класслар, викториналар оздылар. Айтпаға полковник Ксанти деген толыметражлы фильмді, Девчата художествалы фильмді, Дюймовочка мультфильмін осетин тілінде көрсеттілер. Соң осетин тіліне көшірілген художествалы анимациялы фильмдерін көрсетіп, зегенді шайыр, драматург, этнограф, публицист Коста Хетагуровтың туғанды 165 жылдығына бағысланған поэзия кешілігі де озды. Асан Найманов, соң хабарлар. Бұрынан алып, Ноғайда асыл, ру, тамға деген затларға айырым ес беріп келеділер. Тұқымлы мал йойылмас деген сөз бар ата бабаларымыздан қалған. Соға көре өз тұқымыңды, асылыңды білмей керек. Сондай ниетпен яңларда Икон халқауында Сикалиевлердің тұқымы естелікті жолығы созғарды. Тұқым байрамын бізде оқыладық. Икон халқауында Ноғайдың көп бұрынғы ембелгілі тұқымлары яшау құрғанылар. Солардың бірісі әлі орта өмірлерден алып даңқын яйған Сикалиевлердің тұқымы да болады. Тінеулерде олар бірінші кере тұқым дейін ұйғынладылар. Аты салай түрк дүнияға белгілі болған әлім, фольклоршы Ашин Имамазимович Сикалиев әлі сау заманында өз тұқымы асылы ақында тұқымдасларына Шейхали деген адамның атымен байланысы болғаны емалдыда тұқымды Шейхалилер дегенге түрлендірмегі аманат етіп үшін дүнияға кетті. Әлбетте зегенді әлім яшаған болса, енді де халқының үрленуіне үлкен пайдасын әкелейік еді. Ашим Сикалиев бүгін біздің арамызда жоқ болса да, оның бітіре алмай қалған істер тудықлары алдыға игеріле алып барады. Сол күн меканда Сикалилер тұқымының көплеген ярқын әйелдері жиылған еділер. Олар яшауда аз-маз расқан болсалар байрамның барысында бір-бірлерімен жуық таныстылар. Жолығыстың бас мұрады кішкейлерді иконлермен таныстыру, игі әдеттерді жандандыру, тұқымды өрлендіру болды. Бүгін мені сосындай қуанышлы амаламаға шақырғанларына бек мүсірулімін. Әрбір Ноғай өз тұқымын, ұруын білмей керек деп санаймын. Біздің тұқымда Ноғайда айлақ сыйлылардың бірісі болады. Мен өз ұруыммен бек өктемсіймін. Сосиологты ұйғымдаған адамдарға Айтек Сикалиевке, Нанық Сикалиеваға разылықты білдіремін. Мен өзім де сол ауылдың адамымын. Көп жылдарды Ставрополь қаласында ішкі істер министерствосында. Сон білімдендіру министерствосында әрекет етемін. Өзім онда көп жылдар Құлғытов яшасам да, есім дертім дайым да менің туып өскен Икон халқы ауылымда тұрған. Ауылымды, ем халқымды ақ жүректен сүйемін. Потом я перешла в министерство образования Саратовского края. Сначала я была главным инженером, где я курировала технический надзор строительства существующих и этот новостроек Карачаево-Черкесии. Вот. А потом меня поставили директором базы материально-технического обеспечения объектов образования, где я работала и курировала, конечно, Карачаево-Черкесию. Амалламады ұйғынлаушы Айтек Сикалиев сол ниетпен ярасып ағашта тұқым байтерегінде түзген.
сондай болып Шейхалилердің мөрінде еткендер. Елғостың барысында Айтек Дагирович оқуда, спортта, маданиятта жоғары етімістерді тапқан тұқымның яс ешілерін разыл қатларман сауғалады. Бұл бірінші қайтан байрам болады. Тұқымы жиылатарымыз Сикалиевлердің, Шейхалиевлердің. Бас манесі деген 3-4 манесі де бар. Нағы жиылатанымыздың бірінші манесі. Ашы саулай балаларды, мұна саулай тұқымызды бір-бірімізден таныстырмаға, балалар бір-бірлерін білсін деп, үйкөнлерді де мұна яшауда өзі қажды бір направлением бірді дастигат еткенде сортат мечет етпе балаларға көргіспеге мұна өсе отырған балаларға. А мұна балаларымыз өсе отырғандардың бір разный направлением бір дастиженлер орыса сортат мечет етіп сөйлі саулай енемізге тұқымызға білдірмеге сон үшін асланды енеміз жиылғанымыз. Оннан басқа әнтте бізде мұна мен бір где-то бір ел алысқаман сол тұқымымыздың древасын еткеміз. Древасын бір бала басана до древа где-то 19-шы өмірдің басында соңнан басылап Шейхали деп адем болған, сол Шейхали адемнен бізім тұқымыз Шейхалиев деп кеткен. Ондан соң бір өтірік жазылып нетіп сөз Шейхалиев болғандар, атак бізім тұқымыз Насан деле Шейхали. Соңында міне сөз жиылғандарға соңында эстетик боламыз, айтақ боламыз. Ондан басқа әнте бір мәнеміз бар, бізім тұқымыздың бір икон әліміміз бар, Ашим Сикалиев деп. Со ноғайлардың көп тарихларын жиған. Ондан басқа мына тарихлардың книгаларын шығарған, где-то 19 книга. Но көп жиынлары бар, ордын жия алмай соны жиып, соны кітап етіп шығара алмай қалған жерлері де бар. Мына 90 жасына толмаға келеді 26-шы жылда. Сонаға үлкен мероприятие етіп, тұқымымызды поддержать етіп, саулай ноғай милетке түркологтарды жиып, соны кітапларын басып қалақ боламыз. Асан Найманов, соң хабарлар. Алдыда күнәлі ақында қысқа білдіру мен сізбен аманласаман креаторған юма тек яқшы игі хабарларда кесін. Аманшылықпан қалыңыз. Он екінші сарытамбызды Қарашай Шекеш Республикасында яйма шуақлы күн. Черкес қаласында кеше ауада 19 градус, күндіз ауада 31 градусқа дейін ыссы. Ноғай районында да шуақлы күн. Еркін шақар поселогында кеше ауада 20 градус, күндіз ауада 29 градусқа дейін ыссы.